Қалай сөйтсек? Майнкрафт түрлері. Жан. Не деп ойлап қалады? Қалғандарының алдындағы енді қазақша аудара аламын мен. Лимиттен оны қазақшасын білемін. Сәлем, көрші қыз. Бірақ оны ойнауға болмайды. Мен саған Мен де десем, ойнауға. Бұл оның бала түрі. Бұл оның бала түрі. Бұл оның бала түрі. Ал мынау зұлым кісі, ал мынау зұлым кісі бұны өлтірді. Дымдырыпты. Түлкіге айналдырды. Бұл түлкінің бала түрі. Оны анау кегін қайтармақшы. Ол келе жатыр, міне. Жүре. Ол оны көріп қойды. Ал анау қашты. Достарынан көмек сұрады. Мынау қандай әдемі балапан. Ал енді оны сазайын берейік та деп тұр ол. Сәлем. Бұлардан көмек сұрап, көңілді сұрап жатыр. Сұрап тұр. Оның бала түрін еске алды ол. Қарады қасына. Оның бала түрін қараңыздар. Көрермендер, құрметті. Оның бала түрі. Оның бала түрін көрді. Олар келе жатыр, міне. Мінекей, олар сазайын беруге келе жатыр. Келе жатыр, келе, келе, келе жатыр. Міне түлкіні. Ал мынау жаман адам. Оның сазайын беруге әне, келе жатыр. Келе жатыр. Келе жатыр. Олардың сазайын беру үшін олар ұстап тұрады. Ал анау болса оны қармақпен ұрады. Егер қазір анау оларды пышақпен суға салады. Оны пышақпен соғып кетті. Елесі шықты оның да. Көрдіңіздер ме? Елесі оны көтерді, көтеріп, көтеріп, мында қойды да қашып кетті. Пырқылдап, пырқылдап. Келесі Поломи әні. Бұл әннің қазақшасын мен бір арнадан көргенмін. Қазақшасын мен сіздерге аударып бермекшімін. Осы мен де айтып берейін енді. Келсе ғой. Бұл сені ұзақ уақыт бойы асыға күтті, күтті, күтті. Бізді алдап соғып, ойын деп айтып, алдап кетті. Кетті артымнан. Ер деп айтты. Ер деп, ер деп, ер деп. Жаудың ләззат алу. Менімен жүр, сонда көресің. Артымнан еріп басқа нәрсе сен деп ойлайсың. Менімен жүр, сонда көресің. Артымнан бүкіл шындықты көресің. Көрінер ме балапан не? Балапан, балапан, балапан. Чика деген балапан. Эй, қоян! Олар келе жатыр. О, Покси, Фредди және ана Бонни, Фред, Чика дегендер ғой. Бұның құйтырқы әрекетін танып, біреу маған әкеп айт. Өте оңай. Ол жалған мінсіз кейде көрінбей кетті. Көрінбей кетті. Көрінбей кетті артымнан. Ер деп айтты. Ер деп, ер деп, ер деп. Қабырғалар астында. Менімен жүр, сонда көресің. Артымнан еріп басқа нәрсе сен деп ойлайсың. Менімен жүр, сонда көресің. Артымнан бүкіл шындықты көресің. Көрінген бағана көрген кезде түлкі қайда кеткенін білесіңдер ме? Ол бағана қандай қой кеткен. Түлкінің қайда кеткенін. Сол үшін сіздер оны білесіздер. Қазір мынаны ашып қоянға айналып кетейік, сары түсті. Жаман, жаман бәк қояқ. Қоян. Көрінді ме? Қараңдаршы. Не деген жаман қоян. Тәп-тәп-тәрді, пірәп-пәрді деген кезде айналып тұрып алғаны қызық екен. Бұл не деген қызық. Тура ютубқа салғалы жатқан видеоны. Қараңдаршы. Бұл негізі аниматроник, бірақ Майнкрафт қосып иә, шынымен. Әй, қазір айналып тұр ғой енді. А? Чика сай, чика, чика, чика. Әй, Маржан деген бала. Міне мынау Чика. Мынау білмеймін енді. Мынау Балора. Ал мен Джокерге ұқсайтын жоқ. Мен? Жақсы, мынаның айналып тұрғанын күтеміз ба, әлде айналдырып ала саламыз ба?